Бірінші нұсқаның бірінші есебіне тоқталатын болсақ, төмендегі берілген нақты сандардың ішінен иррационал сандар теріп жазыңыз деді. Жалпы бірінші жолда бізде кесебі нақты сандар берілген. 17-тен басталатын осы сандардың ішінде екінші жолға біз иррационал сандарды жазуымыз қажет. Бұл есепте иррационал сандарға қандай сандар жатады? Жалпы берілгенге тоқтайтын болсақ, 17 санынан бастайтын болсақ, 17 саны бізде нақты сан және бүтін сан, бұл бізде иррационал сандарға жатпайды. Минус 7-ден 2 деген санды жатқызсақ болады. Өйткені 2-ні 7-ге бөлетін болсақ, бұл шексіз бөлініп кете береді. Сондықтан бұл бізде иррационал сандарға жатады. Түбірасынан шықпайтын сандарда иррационал сандарға жатады. Сондықтан бұл жерде біз түбірасында 7-ні, сонымен қатар түбірасында 2 қосылған түбірасында 3-ті жатқызсақ болады. Түбірасында 25-тен бізде бүтін сан шығады. Сондықтан бұл жатпайды. Келесі санымыз 3, түбірасында 2, түбірасында 2-ден нақты сан шықпайды, сондықтан бұл да бізде иррационал санға жатады. Келесі санымыз пи, пи дегеніміз бұл жоқтап алғанда 3,14 деген шаманы береді, сондықтан шексіз сан бұл да иррационал санға жатады. 6,3 дегеніміз бұл жерде де бізде иррационал санға жатады. Және көріп тұрғандарыңыздай минус 5,31 деп және әрі қарай кете берген сан. Соңындағы көп нүкте бізде бұл санның шексіз кете беретіндігін білдіреді. Сондықтан соңғы санда бізде иррационал санға жатады. Яғни нақты сандардың ішінде, берілген сандардың ішінде 17 және түбірасында 25 қана жатпайды. Қалған барлық сандар бізде иррационал сандардың қатарына жатады. Екінші есебімізге тоқтайтын болсақ, бұл жерде арасында түбірасында 11, түбірасында 222 сан орналасады етіп, тізбекте 8 бүтін санды табыңдар дейді. Жалпы түбірасында 11 дегеніміз бұл санның түбірдің астынан ешқандай нақты сан шықпайды. Енді бізге осы арасында түбірасында 11 сан орналасады етіп, тізбекте 8 бүтін санды табыңдар дейді. Бұл екі санды, яғни 11-ден кейін түбірасында нақты сан бүтін сан шығатын. Ол 16 болып тұр және 9 болып тұр. 9 бізде 9-дан 3 шығады және 16-дан 4 шығады. Сонда бізде түбірасында 11 арасында орналасатын айтып, тізбекте 8 бүтін санды жазды, яғни 3 пен 4-тің арасында жатады екен. Міне бұл А нұсқасының жауабы. Б нұсқасына тоқталатын болсақ, бұл жерде түбірасында 222 деген сан берілген. Осы санды да арасында осы түбірасында 222-ден шығатын сан жататын тізбекте 8 бүтін санды көрсетуіміз қажет. Яғни олай болса, ойланатын болса, келесі қандай санда? Түбірдің астынан шығатын 222-ден кейінгі сан бізде түбірасында 225. Осы саннан түбірдің астынан бүтін сан шығады. Және 222-ден кіші сан қандай саннан шығады? Бізде түбірасында 196-14 деген сан шығады. Сондықтан міне осы екі түбірді алсақ болады. Яғни бұл жерде біз былай айтамыз. Арасында орналасатын 2 бүтін сан ол 14 және 15 сандар. Яғни осы екі санның арасында 222 жатыр. Міне бізде бұл нұсқасының жауабы болып табылады. Берілген үшінші есепке тоқтайтын болсақ, бұл жерде бөлшектін бөліміндегі иррационалдық анарлық өрнекті шамдаңыздар дейді. Яғни иррационалдықтан құтылу дегеніміз бұл бөліміндегі түбірден құтылу керек. Есептің берілгеніне тоқтайтын болсақ, 9 қосылған 3 түбір астында А, қосылған А бөлінген 3 қосылған түбір астында А.
тем болады. Бұл жерде есеп шығару үшін, яғни түбірасында адам құтылу үшін бұл жерде квадраттаймыз. Және формулаға келтіру қажет болады. Олай болса, бөлшектің алымында 9 қосылған 3 түбірасында а, қосылған а, 3 көбейтілген түбірасында а. Көбейтілген 3 минус түбірасында а. Яғни біз бұны формулаға келтіріп отырмыз, сондықтан алымында бөлімінде 3 минус түбірасында а көбейтеміз. Бізде 3 плюс түбірасында а бар ба? Сондықтан 3 минус түбірасында а көбейтіп жатырмыз. Ондай жағдайда біз бөлшектің алымында бөлімінде көбейту керекпіз. Әрі қарай тем болады. Мына жерде жақшамызды ашамыз. 3 минус түбірасында а. 9 қосылған 3 түбірасында а қосылған а. Бұл бізде формула келіп тұр. Сондықтан мұны бетіп жасақ болады. 3-тің 2 дәрежесі қосылған 3 түбірасында а қосылған түбірасында а-ның квадраты. Так. Және астында 3-тің 2 дәрежесі минус түбірасында а-ның 2 дәрежесі болады. Тем болады. 3-тің 2 дәрежесі минус түбірасында а-ның 3 дәрежесі 9 минус а. Так, бұл жерде 27 азайтылған түбірасында а, көбейтілген түбірасында а, көбейтілген түбірасында а. 3 дәрежесі дегенбіз осы түрде жасап болады. 9 азайтылған аға. Тең болады. 27 көбейтілген а түбірасында а. 9 минус а. Әрі қарай қысқартылмайды, сондықтан осы түрде қалдырамыз. Келесі есепте өрнектің мәнін тап деген, ол жерде бізде келесіде өрнек берілген. Так, 6 түбірасында 3, азайтылған 3 түбірасында 2, көбейтілген түбірасында 3, қосылған түбірасында 54 дейді. Жалпы есепті орындау үшін түсінікті нәрсе жақшаны ашамыз, яғни 3 түбірасында 3-ті әр қайсына, яғни жақшаны ішінен сөйлеп көбейтеміз. 6 түбірасында 3, көбейтілген түбірасында 3 дегеніміз, жалпы түсінікті яғни 3 шығатта 6-ға көбейтіліп кетеді, әзірге осы түрде жазып қойсақ болады. Және 3 көбейтілген түбірасында 2, көбейтілген түбірасында 3. Және мына жерде қосылған түбірасында 54 бар. Тең болады. 6 көбейтілген түбірасында 3 көбейтілген түбірасында 3-тен 3 шығады, сондықтан 6-ға көбейтетін болсақ 18 болады. Азайтылған 3 түбірасында 6 болады. Және қосылған түбірасында 54 бар. Бір жалпы түбірасында 54-ті 9 және 6 сандардың көбейтісін ретінде жазып алсақ болады. Олай болса 18 азайтылған 3 түбірасында 6 қосылған. Мына жерде 9-дың түбірді астындағы 9-дан бізде 3 сан шығады және түбірасында 6 қалады. Көріп тұрғандарыңыздай түбірасында минус 3 бүтін түбірасында 6, плюс 3 бүтін 6, екеуі қысқарады және бізде 18 қалады. Яғни есебіміздің шешімі 18 дегенді білдіреді.